Қытай билігі Солтүстік Корея мен арадағы әскери байланысты тоқтатты. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының қорғаныс министрлігінің өкілі мәлімдеді. Оның айтуынша, ресми Бейжин Біріккен Ұлттар Ұйымының резолюциясына құрмет танытып, Пхеньянға қатысты осындай қадамға барған. Сонымен қатар Қытай Солтүстік Кореяға өзінің ұстанымын айқын көрсетіп, Корей түбегіндегі ахуалды реттеу процесіне өз тарапынан да тікелей жауапты екенін жеткізді. Айта кетейік, бүгінде Пхеньянның зымырандарды кезең-кезеңмен сынақтан өткізуі және Ақштың Оңтүстік Кореяға зымыраннан қорғану жүйесін орнатуы аймақтағы тұрақтылықтың берекесін қашыра бастады. Дегенмен Қытай өкілі кейкі жүндердің бәрі оңтайлы жолмен бейбіт түрде шешіледі деген үміті барын білдірді.